Бортында жылаушылар мен Синай түбегінде апатқа шыраған А321 ұшағының қаражашығының бірінен ақпарат табылды. Луфтханса авиакомпаниясы дүйсенбіге жоспарланған рейстерінің 1/3 бөлігін тоқтатты. Сьерра-Леоне Эбола алдында жеңісін тойлауда. Бортында жолаушылар мен Синай түбегінде апатқа шыраған А321 ұшағының қаражашығының бірінен ақпарат табылды. Соңғы секундына борт тіркеушілерінде шудың естілгендігі байқалған. Бұл туралы тергеу командасының басшысы жексенбі күні мәлімдеді. Алайда оның сөзіне сүйеніп, бұл бомбаның жарылуы туралы ақпар екендігін анық айту қиын әрине. Арнайы жабдықталған зертханада шу сипатын анықтау үшін спектрлік талдау жүргізілетін болады. Көптеген бастық үкімет басшылары бортында 224 адам қаза тапқан, апатқа шыраған А321 аэробусын бомба арқылы жарған болуы мүмкін деген болжам жасаған болатын. Пресс-конференция барысында комиссия төрағасы ұшақтың ұша бастаған кезде 23 минутта радардан жоғалып, және де ол кезде ұшақ автоұшқышта болғандығын хабарлады. Аэробустың шашырап жатқан бөлшектерінің жалпы аумағы 13 шақырымды құрап отыр. Бұл дегеніңіз ұшақтың әуеде ыдырай бастағандығының дәлелі. Сонымен қатар Мысыр, Ресей, Франция, Германия, Ирландия сарапшылар командасы барлық ықтимал болжамдарды қарастырып отыр. Апат салдары литиялық батареялардың немесе жолаушылардың бірінің кесірінен болуы ықтимал. Ол жерде отын багы жарылып, соның салдарына әуе кемесінің корпусының сынуына әкеп соғуы да мүмкін. Бортта белгісіз бір нәрсе жарылуы мүмкін. Яғни біз барлық болуы ықтимал жағдайларды қарастырып жатырмыз. Синай түбегінде өздерін ислам мемлекеті деп атап жүрген безбіреулер апатты біздер ұйымдастырдық деп мойындарын алған болатын. Сондай-ақ жауынгерлер бұл істерін Ресей мемлекетіне авиасоққыларына жауабымыз ретінде білсін деп сөздерін аяқтады. Естеріңізге саламыз, көптеген қалалар апатқа ұшыраған ұшақтың ұшып шыққан жері Шарм-эль-Шейх шипажайына рейстерді тоқтатқан болатын. Жұма күні ресейлік Минтрансты Мысырға өз рейстерін тоқтатты. Бұл жайттан кейін ресейлік туристерді Шарм-эль-Шейх және Хургада шипажайларынан елдеріне жөнелтілді. Қазіргі таңда 11 мыңға жуық адам үйлеріне жеткізілді. Адамдардың тек қол сөмкелерімен шуға рұқсат етілген, ал жүктерін арнайы төтенше жағдайлар департаментінің күштерімен әкелінетін болады. Мұндай шешім ұлттық лаңкестікке қарсы комитеттің ұсынысы бойынша жасалуда. Жалпы алғанда Мысыр елінен шамамен 70 мың ресей туристер шығарылады деп жоспарланып отыр. Мысыр елінен британдық демалушылар да елдеріне оралуда. Алайда мыңдаған адамдар сол қалпында Шарм-эль-Шейх әуежайында рейстерін күтуде. Себебі мысырлық билік өкілдері шипажайдан ұшатын рейстердің көбіне тоқтады. Салған болатын. Сонымен қатар жексенбі күні Санкт-Петербург қаласында А321 ұшағында құрбан болғандармен қоштасу өтті. Исакиевтік соборда жүздеген адамдар жиналды. Собор қоңырауы қаза тапқандар аруақтарына арнап 224 рет соғылды. Әрине, сонша адамның бір мезетте қаза табуы, олардың ішінде кішкене балалар да бар. Әрине, қиын, өте ауыр. Біз ел болып қайғырудамыз. Әрине, айтуға да қиын. Барлық қаза тапқандардың тума туыстарына көңіл айтамын. Және де барлық халыққа да көңіл айтамын. Себебі бұл жалпы ортақ қайғы. Луфтханса компаниясы дүйсенбіге жоспарланған рейстердің 1/3 бөлігін тоқтатты. Бұл дегеніңіз 929 авиарейстерімен 113 мың адамға әсері тиіп отыр. Тоқтау салу себебі жол серіктердің ереуілі. Ереуілдер Германияның үш қаласы, яғни Дюссельдорфа, Франкфуртта және Мюнхенде өтуде. Тоқтатылған рейстер қатарында Мәскеу, Санкт-Петербург және Киев қалалары бар. Сонымен қатар Луфтханса авиакомпаниясына еншілес Германвич, Эйрвич, Айрстан Айрлайнс және Брюссельс Айрлайнс компаниялары ереуіл ге қарамасын ұшу рейстерін жалғастыруда. Рейстер тоқтатылған жолаушыларға басқа альтернативтік нұсқаларын ұсынамыз деп уәде беріп отыр. Бұл жол серіктер кәсіподағы бастаған ереуіл 3-ші күн жалғасын табуда. Олар 3 жылдан бері авиакомпания басшылығы мен зейнетақы туралы бір мардымды шешімге келе алмауда. Сонымен қатар олар оң шешім табудың бірден бір жолы ереуіл деп ойлап отыр. Луфтханса компаниясында 20 мыңға жуық жол серіктер жұмыс жасауда. Біз 2 жылдан бері не істемедік, барлық амалдарын қарастырдық. Олар өз уәделерінде тұрмайды. Екеуара келісім жасалған хаттарда ештеңеге тұрмай отыр. Енді міне біз 8 күндік ереуіл жариялап отырмыз. Тек ағымдағы жылы ереуіл салдарынан ең ауқымды неміс авиакомпаниясы 130 миллион евро сомасын жоғалтып алды.
Сьерра-Леоне Эбола алдында жеңісін тойлауда. Бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымы ресми түрде елді қауіпті қатерден құтқардық деп жариялап отыр. Инфекциясының соңғы ұшығу жағдайынан бері небары 42 күн өтті. Бұл мерзім екі инкубациялық кезеңмен тең болып табылады. Яғни Эбола вирусының берілу жолдарын тоқтату салуға мүмкіндік ашылды. Алайда 3 ай бойы Сьерра-Леоне халқы жіті бақылауда ұсталатын болады. Бұл ерте сатысында жұқтыру мүмкін жағдайларды анықтау мақсатында қажет. Бүгін мен парламент башылығымен төтенше жағдай туралы келіссөздер жүргізе бастадым. Бірақ біз қырағылықты жоғалтпауымыз керек. Мен 3 ай бойы Сьерра-Леоне халқы жеті бақылауда ұсталатын болады дегенді толықтай қолдаймын. Бұл аса қажет біздің халқымыз үшін. Эбола эпидемиясы алғаш рет Гвинеяда 2014 жылдың ақпан айында басталған болатын. Көп кешікпе бұл қатерлі вирус Либерия, Сьерра-Леоне және де кейбір батыс африкалық елдерге тарап кетті. Осы уақыт ішінде қатерлі вируспен 28 мың адам жарақаттанып, соның ішінде 11 мың адам қаза тапты. Сьерра-Леонеде эболамен жарақаттанғандар саны 4 мыңға жуық адамға жетті. Бұл жеңіс Сьерра-Леонеге тиесілі. Біз мінекей осы ғимаратта жиналып, бір отбасыда жұмылып, сонау қатерлі ісікті жеңе білдік. Бұл вирус туралы мүлде ештеңе білмедік, бірақ алайда мінекей бүгін жеңіс біздің қолымызда. Сьерра-Леоненің 4 мыңға жуық адамы Эболаны жеңіп емделіп шықты. Алайда қазіргі таңда олардың барлығы бақылау үстінде, себебі көпшілігінің денсаулығы нашарлап қалған. Естеріңізге саламыз, Либерия Эболадан құтылды деп 3 қыркүйекте хабарланған болатын. Ал Гвинея болса әлі де қатерлі вируспен күресу үстінде.